Оқырман қауымның кітап қоры екі бірдей құнды туындымен толықты. Елбасы кітапханасында түркі интеграциясының архитекторы және Елорда эпопеясы атты кітаптардың тұсаукесері өтті. Қос туындыны бөліп қарауға болмайды дейді шараға қатысушылар. Бірінші кітапта түбі бір түркі халықтарын жақындатқан елбасының көп қырлы қайраткерлігі туралы мақалалар жарық көрген. Ал екінші кітап Қазақстанның жаңа астанасы бүгінде Нұрсұлтан болып өзгерген елордамыздың тарихына арналады. Мың данамен оқырманға жол тартқан туындының тұсаукесерінде мемлекет және қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері және студенттер қатысты. Бұл жобаның жетекшісі Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті, елбасы кеңсесінің басшысы Махмұт Қасымбеков және еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев. Жалпы жыл бойында 280-ден астам мақала егеменде жарық көрген, соның ең көрнектілерін осы кітапқа біз енгіздік. Онда тек қана Қазақстанда қоғам қайраткерлері ғана емес, шетелді мемлекет басшылары да өздерінің елордамызға байланысты пікірлерін айтқан болатын.